Assalamu alaikum kadirli körmendir. Sizler Almaty telearnasının efirinden keşke konaq xabarın körip otursızlar. Biz bugün studiyamızğa Nurmukasan tobızının beldi änşisi, estradanın şarkın jıldızı Mukasan Şağzadayevti şakırıp otırmız. Mukasan Şağzadayev 1972 jılı Jambıl oblısı Talas ауданына қарасты Ойыл ауылында дүниеге келген. 1989 жылы Таразда алғаш мәдени училищеде білім алған. 1990 жылы Шымкенттегі Әл-Фараби атындағы музыкалық педагогикалық институтын бітірді. 1993 жылы Бауыржан Шоу Әзілсқақ театрында өнер көрсеткен. 1996 жылы Қазақстан жастар сыйлығының лауреаты иегері болды. 2000 жылы мемлекеттік жастар дарын сыйлығының лауреаты. Ал 2015 жылы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері атағын иеленді. Олай болса, әншіні құрметпен қарсы алайық. Сау болыңыз. Так. Мухасан, әнші ретінде талай сұхбат беріп жүрсіз. Бірақ Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері ретінде бұл нешінші сұхбатыңыз? Шынымды айтсам, мен де бұл халықтың алдында берген. Бұл атақты мен 2015-тің аяғында енді осын дейміз. Алдық қой. Одан кейін қаңтар айы бар, бәрі демалысты болдық та, бір жақсы жері сіздердің арналарыңызға жалпы қайраткер ретінде бірінші сұхбатым деп есептесем айтсақ болады. Бұл жалпы мәртебенің, абыройдың орны қаншалықты сізге? Маңыздылығы. Жалпы енді ол баста алған кезде бір әрине бойдағы бір қуаныш болды. Бір әйтеуір қаншама жыл жүріп еңбегінің бағаланғанын сезінгендей болып, бірақ енді сол кішкене уақыт өткеннен кейін қалыпты жағдай, ол ешқандай бір өзгерістер жоқ. 96 жылы ең бірінші жастар сыйлығының лауреаты атандыңыз. Жалпы сізде неше атақ бар қазір? Қазір енді осы жастар одағы, сосын мемлекеттік дарын сыйлығы, сосын бар болса қайраткер. Осының ізін жалғастырып, сатылы түрде қандай да бір атаққа ұмтыласыз ба жалпы өзіңіз? Біз жалпы Нұрмұқасан дуэті Нұрлан екеміз осы уақытқа дейін сол атаққа ұмтылмаған екеміз шын мәнісімен. Жаңағы бірінші жастар сыйлығын біз Бауыржан Ибрагимовтың театрында жүріп, бүкіл театр алдық сол жерде барлығымыз. Екінші дарын сыйлығын біз Қазақстанның 10 жылдығының, жаңағы тәуелсіздігіміздің 10 жылдығында анау елбасының үкімімен агитпоезбен жүрдік, 5 айдай бүкіл Қазақстанды аралатып поезбен. Содан кейін сол 2001 жылы оның өзінде де Дархан Калитаев деген азамат бар. Сол жақсы бір дос болып кеттік, өзіміз заман құрдаспыз. Дархан жаңағы поезды басқарып жүрді сол кезде, сол Дархан ұсыныс жасады. Мұқаш Нұрлан, осып қарап отырсам, сендер дарынды алмапсыңдар ғой әлі, соған ұсыныс жасайық, алсаңдаршы деп, сөйтіп дарынның кім ұсынысымен сол дарынды алдық, Дарханның ұсынысымен дарынды алдық. Ал мына қайраткерге де мысалға о баста бір сондай бір алу керек еді деген сияқты елдер сұрайды. Оны сұрағанда мен ойлаймын, оны өзі бағалап, өздері жаңағы жоғары жақтан еңбегіңді бағалап беріп жатса, ол солай дұрыс деп ойлаймын, ол өзіңді ұсынғаннан гөрі. Мысалға, сондықтан біз ешқашан сол атаққа ұмтылмағанбыз. Енді қанша дегенмен атағың болсын, болмасын, бәрібір бағаңды беретін халық қой. Сіз осы мәртебелі атаққа ие болғаннан кейін әлеуметтік желілерде, жалпы бұқаралық ақпарат құралдарында Мұқасан Шағзадаевқа бұйырған осы атақ неге Нұрлан Қонысбаевқа қол жетімсіз болып қалды деген пікір болды. Бұған жалпы өзіңіз қандай көзқараста? Енді бұл өз басынан бір кішкентай қиындау болды. Себебі осы атаққа енді былтырғы неде ұсынылдық, оның өзін жаңағы документтерін бәрін Нұрлан жинап сөйтіп өткізіп жүрген, Нұрлан сөйлесіп жүрген. Жалпы топтың атынан, иә? Екеуміздің атымыз, екеуміз деп бірге ұсынғанбыз.
сүйдіп келе-келе жақындаған кезде 90 айында мен таңертең ұйықтап жатқам, сол телефонға қоңырау келді. Телефонымды алсам, осындай Астанадан Мәдениет министрлігінен хабарласып жатырмыз. Сіз 14-ті күні неде Астанада болуыңыз керек. 15-ті күні Ақордада салтанатты тапсырасыз. Салтанатты жаңа приемда боласыз деді. Сосын енді құжатыңыздың несін копиясын жіберіңіз деді. Сосын мен айттым, тұра тұрыңыз, құжатымды ма или құжатымызды ма дедім де мен. Біз екеуміз ғой дедім. Жоқ, өзіңіздікін ғана деді. Сосын мен ол қоңырау шалып тұрған жаңағы азаматшаны танымаймын. Ішімке деген жоқпын, жарайды дедім. Сосын осы Мәдениет министрлігінде ғалым деген азамат істейді. Ол да заман құрдас, өзіміздің жақсы араласып жүрген азамат. Ғалыммен Нұрлан сөйлесіп жүрген. Сол ғалымға айттым, ғалым осындай жағдай болып жатыр, маған хабарласты. Қуаныштымын, рахмет дедім. Бірақ бұл қалай болды? Мен бармын, Нұрлан жоқ қой деген. Ғалым айтады, мұғаш енді ол солай шешілетін не ол жұмыс. Біз бірде екі адамға бере алмаймыз. Оны мен Нұрланға ол баста айтқам. Сразу айтам, екеуіңізге де бермейді, бірақ адамға беріледі. Біреулеріңізге бірақ беріледі деп айтқан деді. Оны Нұрлан маған айтқан жоқ. Сөйтіп мен енді ғалымға айттым, болмайды ғой, қалай енді екеуміз бірге жаңағы бастадық өнер жолын. Сонда енді ғалымды енді жұбатып жатырған Мұқаш енді ол жоғары жақтан, біз жақтан да сол өз солдан сондай заңы бар, бірдей бәріне бермейді. Мысалға Мейрамбекке басында жеке берді, сосын Сәкенге берді дейді. Мен айтамын, енді ол Музарт жарайды, кім Мейрамбектің жолы бөлек, жөні бөлек. Ол о баста бастаған Мейрамбек, ол сөйтіп бөлек берсе болады, жарасады. Ол Сәкенге кейін берді. Уәжімді айттың дейсіз. Иә, біз енді кішкене қалай енді екеуміз бірге бастап қан, бір үйдің баласы сияқты болып бастадық қой өнерді. Енді маған берді, Нұрланға бермей ғана Нұрланның көңіл күйі қалай болады? Мен Нұрланға қалай жеткіземін мына әңгімені? Мен алдым деп. Енді сондай ғып неген жоғары жақтан сондай дегеннен кейін амалғанша дедік. Бұл Нұрлан қалай қабылдады? Нұрланға да енді сөйлестіңіз ба? Енді бір жағынан жаңағы ғалымның айтып отқаны, Нұрлан о баста білген екен. Бірақ ол білген жоқ қайсымызға беретінін. Екеуің біреуін ғана алатын, бірақ екеуміздің біреуіміз ғана алатынымызды Нұрлан білген, мен білген жоқпын. Кейіннен неге бір телеарнаға түсірілімге барып, сол жерде жаңағы күтіп отқанбыз өзіміздің уақытымызды. Сол жерде Нұрлан айтты, өткенде маған ғалым звондаған, а мен Нұрланға қалай жеткізерімді білмей отырмын де енді. Сөзді қалай бастаймын деп. Иә, соны Нұрлан өзі бастады. Айтпақшы, өткенде ғалым звондаған, ана атақты неге биыл беріледі сендерге, бірақ екеуіңе де емес, біреуіңе ақ беріледі деп айтты деді де. Сосын мен айттым, иә, кеше ғана хабарласқан дедім. Өзі шын мәнісі мен сол алдыңғы күні ғана хабарласқан. Мен айттым, кеше маған Мәдениет министрлігінен хабарласты, маған құжаттарыңды жібер деп айтты дедім. Енді әрине ол жерде мен Нұрланның көңіл күйін түсінемін. Нұрлан үндемей қалды, отырған жерінде қалды. Енді оның ішіндегі жағдай менің ішімде де болды, сол жағдайда. Әрине ол кішкене қиындау жағдай болды. Енді жалпы Нұрмұқасан тобы ретінде екеуіңізді жаңа бір біріңізден ажыратпай халық өнерлеріңізді бағалап келеді. Ол ресми түрде табыс етілмегенімен жалпы Нұрланның өнердегі бағасы қашанда биік деп есептейміз дейсіз ғой? Әрине, ол сол жерде мысалға Ақордада жаңағы ресми тапсырылымнан кейін шыққан кезде сол Ақорданың ішінде сол жерде сұхбаттар алынды. Кейін мен сол жерден шыққаннан кейін енді біз Саят Медеуов екеуміз бірге шығып, соны жолдасымыз күтіп тұрған, сол жерден түскі ас ішуге барып, сол жерде енді жаңағы Инстаграм интернет жүйелеріне салатын болып,
Сөзді бірінші мен салған кезде, енді сөзді жаздым. Енді өкінішке орай осылай енді Мұқасан дуэтінің екеуміз алған жоқпыз, маған ғана берді. Бірақ бұл менің емес, жалпы Нұрмұқасанның жеңісі деп. Бәрекелді. Ұзағынан болсын. Рахмет. Жалпы тық етсе тауыққа тиеді дегендей, сіздердің осы дуэт болып халық алдына шықпай кетулеріңіздің себебін тек сіздерден білгісі келеді себептерін халық. Жалпы бұның қандай да бір мәнісі бар ма? Сиреп шығуларыңыздың. Енді жалпы біз халық алдынан бір жоғалып өткен ешқандай шаман неміз жоқ, жағдайымыз жоқ. Әйтеуір нелерден болып жатқан концерттерден шығып жатырық, түсірілімдерге шығып жатырмыз. Бірақ енді әрине бұрынғыдағыдай не емес, жиі емес. Ол енді ол өмірдің заңы ғой. Мысалға мен кей кезде қалжыңдап айтамын осы сұраққа. Біз енді Нұрмұқасан дуэті міне былтырғы 15-те Нұрмұқасанның жалпы творчествосына 25 жыл болды. Соны қалжыңдап айтамын андасында. Қашанғы біз секең деп жүре береміз, артымыздан жастар өсіп келе жатыр, кішкене жастарымыз да шықсын, оларға да жол беру керек қой деймін де. Жаңағы мына екеуі бәле болды, қашан біз шығамыз деген сияқты болып, әрине қалжыңдап айтамын, ол енді өнерден кеткен шекеміз жоқ. Нұрмұқасан несінің творчествосы жалғасуда, жаңа әндер жазылуда. Енді өкінішке қарай былтыр 25 жылдық бір есеп беру концертімізді бере алмай қалдық. Оның өзі де кішкене мынау үлкен дағдарысқа қарай, оған енді үлкен қаржы керек, жаңағы үлкен дайындық керек. Мысалға халықпен ойнауға болмайды ешқашан. Сені бізді жалпы өнер адамдарын көтеріліп жаңағы шарықтауын бәрін халықтың арқасы. Егер сен жаман болсаң, халық ойынан бір ақ күнде лақтырып тастайды, жаман жағынан көрсетсең. Сондықтан халықтың алдына да құр бекер шықпау керек. Мысалы 25 жыл бойы жаңағы бүкіл жиған тергеннің бәрін дұрыстап көрсету керек оған. Сондықтан оған енді өкінетін ештеңе жоқ. Жалпы ендігі жылда алла қаласа береміз концертті. Бірақ жалпы сұраққа келгенде ондай тоқтап қалған ештеңеміз жоқ. Топ жұмысын жалғастырып жатыр. Топтың жұмысы жалғасуда. Әрине ол жаңағы бұрынғыдай емес, бірақ ол деген кішкене бәрібір өмірдің заңы ғой, мәңгілік ештеңе жоқ қой. Халық деп қалдыңыз ғой, халықтың алдындағы сіздің жеке әнші Мұқасан ретіндегі абыройыңыз биік пе, әлде Нұрмұқасан деп танылған мәртебеңіз биік пе, қалай ойлайсыз? Жоқ, ол жерде біздің дуэттің жалпы творчествосына 25 жыл ғой. Сол 25 жыл бойы Нұрмұқасан болып келдік, әрине сол Нұрмұқасан болып қалады. Біз Нұрмұқасан болып танылдық. Ол жерде біз осы уақытқа дейін сахнада болсын, өмірде болсын, екеуміз ештеңені бөліп жарған емеспіз. Бәрі жаңағы жұмылған жұдырықтай. Иә, жұмылған жұдырықтай. Жаңағы барлық істі бірге атқарамыз. Сондықтан ашық салақанда, жұмса жұдырықта Нұрмұқасанның атына келетін жақсы жағы болсын, жаман жағы болсын, барлығын біз бірге көріп отырсамыз. Қазіргі қазақ эстрадасына жалпы сын көп айтылады. Жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, біз жастарға орын беруіміз керекпіз деп. Сол жастарға орын беру арқылы біз керісінше сахнаға шықпау тиіс дүниелерге жол ашып жібермейміз бе? Енді қазақ эстрадасы қазіргі тәуба, тамаша-тамаша ұл-қыздарымыз шығып жатыр. Енді ол өнер тоқтамау керек қой. Мысалға біз тоқтағанмен уақыт тоқтамайды дейді. Әрине ол сен жастарға жол беріп творчествоңды тоқтатып тастасаң, сен сол бойы творчествоң өліп қалады ол. Ал сен оны жалғастыра бересің, сен оны жаңағы жол бермеймін деп жаңағы қанша тырыссаң да ол өмір өзі көрсетеді. Бәрібір жаңағы сенің тыңдарманың да сенімен бірге ол жаңағы өзі возраст қой, мына уақыт келеді, талғам бар, сосын иә жастар өседі. Ол жастардың өздерінің тыңдармандары бар. Мысалға қарап тұрсаңыз, мысалға қазіргі жастарды бұрынғы біздің тыңдармандарды тыңдайтын шығар, бірақ біз сияқты тыңдамайды олар. Мысалға а бізді ол жастардың тыңдармандары олар сияқты біз тыңдамайды. Мысалға аудиториясы бар. Иә, сондықтан онымен оның бәрі өмірдің заңы, бәрі әйтеуір әрқайсысы өз орнымен келетін дүние.
кейінгі уақытта мына кәріс халқына елік деген топ шықты. Олардың жалпы шаштарының өзін түрлі түске бояп, стильдерін өзгертіп шығуының өзі біраз тағы да сынға ұшырады. Жалпы өзіңіз тыңдарман ретінде қандай баға бересіз осындай топтарға? Олардың бір әнін де тыңдамаппын, көрмеппін де оларды мен шынымен. Бірақ енді жалпы мен өз басым қарсымын. Қазақ азаматтары біздің жалпы біз сабырлы халықпыз ғой. Қашанда жаңағы үлкен сыйлап, қашанда кішіні сыйлап, бізге енді әрине ол шетелден жаңағы о жақтың өнері биік, мысалға жаңағы эстрада жағына келген кезде де мысалға оның шоу бизнес қой, енді шоу бизнеспен салыстыруға болмайды. Ол шетелдікі, ол әлдеқайда қанша алдыға кетіп қалған. Шетел түгіл мына қасымыздағы Ресейдің өзі мысалға қаншама алда бізден. Сондықтан олар шықты екен деп жарайды, жақсы музыкасын тыңдаңдар, жақсы музыкасын қарасын. Бірақ енді түбегейлі бетімен анау қазақ атамыз айтады ғой, айналайын ау бетіңмен кетіпсің ғой дейді ғой. Сол сияқты бетімен кетпей бәрібір ар жағында қазақ екенін ұмытпау керек те. Жаңағы шашын сарыға бояп алып жарайды. Оның өзіне де өкінішке орай дейсің де, мысалға қыздарымыз шаштарын бояп неше түрлі ұлдарымыз иә ақтарға сарыларға бояп жүр. Енді қыз баласына жарайды дейсің ғой. Енді ұлдарымызды бояған енді ол енді кешірімсіз. Енді жалпы біз үшін жат ол, қазақ баласына мен ойлаймын ол жараспайды деп. Қазақтың ер азаматтарының намысына әрине тиетін дүние дейсіз ғой. Әрине жалпы білеміз, әншілер сахнада әрле жүруді қалайды, қашанда қартаймаудың жолын іздеп жатады. Жалпы шаш бояйды. Естіп жатамыз, мына беттегі әжімдердің өзін қыздар емес жігіттердің өзі көрсетпеудің түрлі амалдарын қарастырып жатады дейді. Жалпы эстрадада жүрсіз, бұл туралы не айтасыз? Қаншалықты рас бұл? Енді ол бұл да осындай дүние. Бұл да енді бар ғой енді. Оны бұны қаншалықты қалдыңыз? Жоққа келтіре алмайсың, бірақ дегенмен ол да енді жарайды. Бет әлпетін жаңағы бетіне әжім түсіп, кішкене беттері қисайып жатса, сен сахна үшін өз өзін құрбан етуге болатын шығар. Бірақ енді түрін мүлдем өзгертіп тастамай, бұны енді әр адамның өзінің еншісінде. Себебі жаңағы әйтеуір алла тағала берген бетіміз бар, түріміз бар. Бірақ енді біреу мысалға денсаулықтың несімен денсаулығы келмей жаңағы бет әлпеті өзгеріп ататын шығар, сол кезде жасайтын шығар мысалға. Оны енді әркім өзі шешеді оны енді. Әрине сахнаның, жалпы өнердің өзінің талабы бар. Халықтың алдына шығып жүргеннен кейін қалай болса солай емес, жалпы көрікті болуға кімде болсын тырысады. Бұл өнердің талабы. Бірақ жаңа сіз екеуміз айтып өттік, қазақ ер азаматтарының бойына біткен жалпы азаматқа тән қасиеттер. Күтімді кімде болса жасайтын шығар. Бірақ өзіңіз арнайы салондарға барып тырнақ күтімдерін жасап, енді мен маникюр дейміз. Жалпы адам баласы тек қана сахна үшін ғана емес, өмірде де әдемі жүру керек. Әрине күтіну керек, мысалға тырнақты алып, тырнағың керек болатын болса жаңағы маникюр дейді, оның бәрін қазіргі таңда әбестік жоқ дейсіз. Иә, әбестік жоқ. Ол қара домбыраны қолыңыздан тастамай, қаныңызға сіңірген қазақсыз қасиетін. Жуырда жаңалықтан естіп жатырмыз, мына Қытайдағы тарихи бір телесериалда қазақтың кәдімгі домбырасын көрсетіп, оны Қытайдың бір ұлт аспаптары деп таныстырып жүр екен. Жалпы осы біздің домбыраны ма? Домбырамыздың кім көрінгеннің уысында кетуі туралы өзіңіздің жалпы көзқарасыңыз қалай? Оны әрине күлкілі жағдай ғой ол. Жаңағы айтқан сөзім бар, аталарымыздың сөзі бар. Ол киноны бір түсірген режиссерде бір бетімен кеткен режиссер болу керек. Себебі шын мәнісімен ол енді қазақтың қара домбырасына қаяқтан ондай аузы барады, қаяқтан ой келеді оларға. Ол домбыраны жаңа ол жерде қазақтың домбырасының оюлары тұр деді мысалға, иә. Қытайда қаяқтан қазақтың ою мысалға о бастан. Біздің сол домбыраны жаңағы қазақ елін аталарымыз, құрманғазы аталарымыз қайда қалды, сонда дин апаларымыз қайда қалды қаншама жыл бұрынғы мысалға, иә. Оған міндетті түрде жаңағы біздің жоғары жақтан мәдениет министрлігі бар, солардың бәрі ресми жауап күту керек, ресми жауап алу керек дейсіз ғой. Жауап алу керек, олармен сұрау керек. Себебі іздеу жоқ, сұрау жоқ. Иә, бізден үйтіп
Мысалға сол біздің нелеріміз ғой, өзіміздің жаңағы әттең-ай дейтін, жаңа қарның ашып қалатын жағдай, мысалға қымызымызды, мысалға айдаладағы, мысалға немістер да пысықтыққа салып қымызымызды, енді қазір өздерінікіне, қазір Германия немістердің еншісінде ме сонда? Былай қарап тұрсаңыз, ол деген еңіреп отырып жылайтын нәрсе ғой, былай қарап тұрсақ. Көрдіңіз бе, соны өзіңіз айтып отырсыз, еңіреп отырып жылайтын дүние деп. Жалпы осы шетелдіге тістегеннің аузында, ұстағанның уысында кетіп жатқан дүниелерімізді де көріп жатырмыз. Жалпы біз өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды қаншалықты сақтап жүрміз, қаншалықты қызғыштай қорып жүрміз, қаншалықты қадір-қасиетіне жете алып жүрміз. Оны бәрібір де айланып келгенде біздің жоғары жақтағы мәдениет министрлігі не үшін? Соның барлығы мәдениет министрі, ар жағында жоғары депутаттарымыз бар, мысалға мәжілісте отырған ағаларымыз бар. Ел сайлаған. Сол кісі ел салған, ел сайлаған ел біз үшін деп сөйледі. Біз әншілер жаңағы өзіміздің әнімізді айтып, жалпы біз халықтың ұлдарымыз, халықпен біргеміз деп мысалға да. Біздің сөзімізді бәрі ешкім тыңдамайды. Себебі жоғарыдан оны сөйлейтін адамдар сол үшін сайланған халықтың атынан сөйлейді деп мысалға. Сол кісілер айту керек, сол кісілер жоғарыға шығу керек. Рахмет сіздердің қашанда биікте қазақ эстрадасының туын желбіретіп жүретіндеріңізге сенеміз. Халықтың үлкен жауапкершілігі бар. Оны да сезінетін азамат ретінде танимыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Бізге келгеніңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Рахмет сіздерге де. Қадірлі көрермендер, осымен кешкі қонақ хабарын аяқтаймыз. Бүгін біздің студиямызда болған белгілі эстрада әншісі Мұқасан Шағзадаев. Сау-саламат болыңыздар.